Шымшаһарда Шымкент Сити жобасы аясында тек 9, 12, 14 және 16 қабатты тұрғын үй бой көтереді. Көлемі 427 гектарды құрайтын қалашық 70 мыңға жуық тұрғынға есептелген. Заманауи үлгіде салынып жатқан қалашықта ұзын саны 316 көп қабатты үй соғылады. Бұған қоса аумағы 49 гектар болатын саябаққа да орын бар. Көптеген қазір инвесторлар қызығушылық танытып жатыр. На өзіміздің қаладағы беделді мына мекемелер бар, өте көп, мына Ақордасы, Отау групп деген мекемелер және де мына Базис Бей групп деген мекемелер қазір қызығушылық танытып жатыр. Және де мына Түркиядан, Қытайдан бізге инвесторлар өте көп келіп жатыр. Біз қазір қай бізге ең ыңғайлы болады. Қала әкімінің орынбасары Нұралхан Көшеревтің айтуынша, Шымкент Ситиде жанға жайлы қажеттіліктің бәрі қарастырылмақ. Әлеуметтік нысандар, мектептер мен балабақшалар, емханалар және шаһарлықтардың тынығатын орындары бой көтереді деп күтілуде. Жобада ауданы 24 гектар болатын бизнес орталық салу да көзделген, дейді Нұралхан Көшеров. Қала әкімінің орынбасарының мәлімдеуінше, қазіргі таңда қалашықта көше құрылысымен 54 пәтерден тұратын 10 үйдің инженерлік коммуникациялық жұмыстар жүргізілуде. Алайда үй тұрғызып жатқан мердігерлер біткен үйренде коммуникацияның жоқтығын айтып қынжылып отыр. Дом мы сделали, как получается, в 15-м, в начале 16-го мы сделали. 16-го. Да, объект до сих пор не сдан в эксплуатацию, коммуникации нет. А нет. Какие опасения есть? Ну, опасения. То, что надо делать, потому что зима, вся шпаклевка, двери, сырость. То есть, если объект не будет сдан, вероятность есть того, что могут быть повреждения? Ну, конечно, в любом случае будет. Ал заманауи шағын ауданның инженерлік жүйелерін жүргізуге міндеттілер бәрін кестеге сай аяқтаймыз деп ағынан жарылды. Айтылғанша, бұл коммуналды үйлер осы жылы 5 көпқабатты үйдің құрылысын аяқтаймыз деп жоспарлағанымызбен, баспаналарды пайдалануға беру уақыты коммерциялық қажеттіліктердің барлығы орнасы болғаннан соң ғана 2018 жылы келісілген, дейді шаһар басшысының орынбасары. Айта кету керек, бұл аудандағы коммуникациялық жұмыстар нұрлы жер бағдарламасы аясында іске асырылуда. Бұл жұмыстар келер жылы аяқталып, пайдалануға берілмек. Нұрлан Күдерұлы, Амантай Әуелбеков, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.